Қарағанды облысының әлеуметтік қызмет көрсету орталығының қызмет алушылары Түркістан Мюзик Фестиваль халықаралық байқау фестивалінен жүлдемен оралды. Шығармашылық бағыттағы өнер сайысында топ жарған әлеуметтік қызмет алушы өнерпаздарымыз келесі жылғы халықаралық фестивальдерге жолдама алды. Жеңімпаздарды түсіру тобы сапаржайдан күтіп алды. Түркістан қаласында өткен халықаралық байқау фестивалінен бірден екі номинация бойынша жүлделі орындарды иемденіп келген биші әнші өнерпаздарымызды дүйім жұрт осындай қуанышпен қарсы алды. Жеңімпаздар құрметіне ән әуелеп әдемі әсерлі көрініс жайлады. Шындығында бұл жеңіс тіптен ерекше, денсаулығында кінәрәті бола тұра халықаралық өнер сайысында топ жару зор дайындықпен асқан қабілет еңбектің нәтижесі. Нөмір екінші арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығынан 18 жастан үлкен және 18 жасқа дейінгі екі мекеме осы Түркістан облысында өткен үлкен халықаралық байқау фестиваліне бардық. Ол жақта Қазақстанның көптеген облыстарынан және басқа мемлекеттерден мінеді. Өзбекстанның Ташкент қаласынан да жаңағы өнерпаздар келді. Ерекше жандар осындай дәрежеге жетіп, осындай жағдайға жасап отырған біздің осы үкімет басшысына, үкіметтерімізге рахметімізді айтамыз. Вокал мен хореография номинациялар бойынша сайыскерлер 3 бірінші орынды және 3 екінші орынды жеңіп алған. Әрбір қатысушыға медаль, дипломдар және ұжымға кубок табыстапты. Түркістан қаласында өткен фестивальға барып, халықаралық фестивальға қатысып, жүлделі орындарды иеленіп алып келдік. Ол жақта 4 күн болдық. Арнайы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығынан біздің балалар хореография номинациясы бойынша өнер көрсетті, жүлделі екінші орын алды, вокал номинациясы бойынша дуэтпен екінші орын алды, және вокал соломен екінші орын алды. 300-ден астам өнерпаздар сапында біздің жерлестеріміздің топтан озуы ерекше қуаныш, ал бұл ретте сайыскерлердің озық болуына, суырылып алға шығуына арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы мамандарының еңбегі зор. Орталық басшысы Аслан Мекентай осындай байқауларға баруға жауапты басқарма тарапынан да қолдау ерекше, сол үшін басшылыққа алғысымызды айтамыз деді. Қуаныштысы сол, біздің әлеуметтік мекеменің қызмет алушылары келер жылы Түркия мен Дубайда өтер байқауларға жолдама алып келді. Қызмет алушылар өз өнерін жоғары деңгейде көрсете білді. Хореография номинациясы бойынша бірінші дәрежелі дипломант атанды. Вокал номинациясы бойынша бірінші дәрежелі дипломант алып, балалар 2024 жылғы Дубай және Турция елдеріне жолдама алды. Айта кетейік, қаламыздағы нөмір екінші арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының қызмет алушылары осы жолы өнер өлкесінде жұлдызы жанса осының алдында, дәп биылғы жылы спорт бағытында, яки шағын футболдан Польшаның Торунь қаласында өткен халықаралық жарыста 8 мемлекетшінен екінші орынды иемденіп қайтты. Енді 2024 жылы қызмет алушылар спорт пен өнер бағытында шет мемлекеттерге сапарлатқалы отыр. Бақыт Күлматова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.